Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Дәл бүгін біз Жездухадан кейінгі жобамызды бастағалы жатырмыз. Әуелі Алла, одан кейін сіздердің арқаларыңыз, керемет күшті жоба болайын деп жатыр. Қобалжу бар, әрине. Мына ауылдың бала шағасының барлығы біздің қасымызда. Түлкібас ауданы, Мичурин, бұрынғы Мичурин деген ауыл ғой, короче, сол ауылдамыз. Табиғаты таң тамаша Мичурин ауылында келесі жаңа жобамыз бастағалы жатырмыз. Сіздерді мына кішігірім немен таныстырып кетейін. Мына жерде біздің қазір режиссерларымыз, операторларымыз, жалпы съемочный площадкада жүрген жігіттермен таныстырып кетейін. Міне, біріншісі мына. Менен бастаңызшы, Ереке. Ағарыс деген жігіт. Еромның өмірін құтқарып қалатын әдетім бар. Күні кеше машина қағып кеткен кезде осы екі жігіт екеумізді қағып кеткен. Мына жерде камерасы бар, көрдіңіздер ма? Бүкіл жерінде камерасы бар. Түсіріп жүремін. Ағарыс деген жігіт, иә. Ағарыс. Одан кейін, ассалаумағалейкум, қалайсыз, аға? Шаршамайсыз ба? Біздің режиссеріміз. Саламатсыз ба? Қалайсыз? Саламатсыз ба? Ше, қалайсыз? Уа, міне, саламатсыз ба? Қош келдіңіз! Қалайсыз, амансыз ба? Міне, біздің актрисамыз. Қош келіп, көңіл күйіңіз қалай, жақсы ма? Көңіл күйім күшті, керемет. Сәттілік. Рахмет, сіздерге де сәттілік. Міне, біздің жаңа актрисаларымыз. Жаңа жобада жаңа актерлар, жаңа актрисалар, жаңа деммен бастағалы жатырмыз. Және де сіздердің сүйікті образдағы Шәріп. Ассалаумағалейкум! Уағалейкум ассалам! Дайындалып отырмық қазір. Дайындалып жатыр, иә. Құрметті достар, осындай бізде жаңа актерлар, жаңа актрисалар, жаңа образ. Бұл Жездуха емес, Жездухадан кейінгі жаңа жоба. Соның ішінде мені қандай образда ойнайды деп ойлайсыздар, соны айтып кетіңіздер. Дәл осы жаңа жобада мен қандай образда ойнаймын, сіздерге интрига, жұмбақ болсын. Тапқан адамға менің атымнан 5000 теңге. А сосын айтпақшы, жобаның аты қандай деп ойлайсыздар? Тоже интрига. Тапқан адамға 10 000 теңге. Кеттік! Достар, миллион фандар, жақсы жандар, біздің достарымыз, бауырларымыз, тілекшілеріміз, осы Жездуха сериалынан кейінгі жаңа жобамызды бүгін съемканың алғашқы күні басталды. Әрине, қобалжу бар. Әуелі Алла, одан кейін осы сіздердің бастағалы жатыр. Міне, құрметті достар, Шәріп, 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 Шәріп келе жатыр, Шәріп. Жездуханың жаңа сериясы. Ассалаумағалейкум, қалайсыз, амансыз ба? Е, үйленген бала, үйленген қалай? Зор дейді. Келесі жаңа актері. Е, міне, легендалар қосылды. Бір бір қосылды. Е, міне, кәдімгі біздің актерлар өзінің заттарымен бірге келеді ғой, міне. Қайырлы күнде, филдинг! Қалайсыздар, амансыздар ма? Бүгін сериал, құдай қаласа, Жездухадан бөлек жаңа сериал, Алла бұйырса, ағаларымыздікі. Хай! Шәріп қайда? Шәріп қайда? Шәріп, сіздің өзіңіздің көрермендеріңіз сұрап жатыр. Шәріпке машина мінгізіңдер деп жатыр. Машина деп жатсың өзің, айтшы, айтпашы. Мынандай машина. Өйтіп айтпаңыздар. Қайырлы кеш, құрметті алтын бауырлар! Бүгін күні бойы сторис салуға бір жағынан мүмкіншілік те болған жоқ, сет те болған жоқ. Енді біз қазір қайтып бара жатырмық, короче, ағалармен бірге. Жақсы. Молодец, Мансар! На 60 500 метров. Съемкіден келсем, ту, біздікі күшті болып, кәдімгі нан салма дайындап қойыпты. Нан салма ма? Нан салма бола ма бұл? Рахмет. Үйленсеңдер, жігіттер. Біздің новый проектте Бәкең. Қалайсыз, Бәке, шаршамадыңыз ба? Шаршадым. Амантайым. О, братан. Мына жақта қанат тұр. Міне, мына жерде съемка қайнап жатыр, бұйырса. Ағаршан айналайын. Супермен. Терлеп тұрып түсіріп отыр. Иә, бұйырса, жаңа жоба. Келген кезде Атын айтпаймын. Мына YouTube канал жазып қоямын, тіркеле беріңіздер пока. Қанат, кел. Арыс, қазір. Табиғат хуйня. Үлкендер неден келіп бүйтіп сөз бітіп кетеді да, басқа ауылдарға барсам ше, баяғыда Уайыммен емес, бір кәдімгі жақсы көріп, барлықтарың білесіздер қалай жақсы көретінімізді, именно осы команданы, жеке өзімді білесіңдер қалай жақсы көретінімді. Жігіттер, аман болыңдар, бар болыңдар. Қолдан келгенше, Мансар біледі, постоянно бірдеңелер жазып жазып жіберіп жатырмыз. Сөйтіп сөйтіп және дамып өтіп кетсін. 17-ші сериясы Түркістанда түсірілсін осы серия. Құдай қаласа. Аумин. Иә, біз кім? Ертең ба, қайтайық.